Сәлеметсіздер ме студенттер? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы қазақ халқының салт-дәстүрлері етістік. Сабақтың мақсаты студенттердің халық дәстүрі жайлы ұғымдарын кеңейтіп, халық дәстүрінің мәнін түсініп, оны қадірлеп, бағалай білуге баулу. Етістік туралы жалпы түсінік беріп, етістік түрлерін қолдану жолдарын үйрену. Одан күтілетін нәтиже. Берілген ақпаратпен жұмыс жасай алады, тақырып бойынша сөйлем құрастыра алады, тақырып бойынша әңгімелей алады. Олай болса балалар, қазақ халқының салт-дәстүрлері туралы қысқаша сіздерге мағлұмат бере кетейін. Қазақ халқының көнеден келе жатқан салт-дәстүрлері, ырымдары өте көп. Қазақ қазақ деген атын осы кезге дейін қазақи салт-дәстүрлері мен ырымдары мен той мереке тағы басқа да жол-жоралғылары мен талай елді таң қалдырып келеді. Ата-бабамыздың қалдырған асыл мұрасын қадірлеп, жоғалғанды жаңғырту, қайта жаңарту ендігі болашақ ұрпақтың өз қолында. Қазақтың салт-дәстүрлері: шілдехана, тұсаукесер, үйлену тойы, тілашар, сүндет той, қырқынан шығару. Туғанда дүниесігін ашады өлең, өлең мен жер қойнына кірер денең демекші Абай атамыз айтқандай, қазақ баласының дүниеге келуінен бастап, о дүниеге бақилық болуына дейін қазақ халқында әдет ғұрыптар бар. Ал мына асату қазіргі дәстүрде бар, сарқыт, ажырасу аяқ, ерулік беру, қалау, қызмұрындық, жылу жинау, жұртшылық бұл ата-бабамыздың ескіден қолданып келеткен дәстүрлері, бірақ қазір осы дәстүрлер көбіне қолданыстан шығып қалды. Бала дүниеге келген жерде қалжа мен шілдехана тойы жасалады. Бір баланың дүниеге келуі тек сол бала туған отбасының ғана емес, күллі ауыл аймақтың ортақ қуанышы. Әсіресе ұл баланың туын қазақтар қатты қастерлеп, ұл туғанға күн туады дейді. Байырғы қазақ салты бойынша бала туған күні сол отбасында той басталып, қалжа сойылып, маңайдағы абысын ажын тағы басқа әйелдер жиналып, баланың бауы берік болсын деп құттықтайды. Ал кешке қыз боз бала жиналып, түні бойы ән салып, домбыра шертіп, өлең айтып, шілдехана күзетеді. Түрлі ойын сауық күйде өткізеді. Енді қазақ дәстүріндегі ол бала салтына байланысты ер баланы ашамайға отырғызу бейнебаян тамашалаңыздар. Қазақ дүниеге ұл келсе, ерекше қуанған. Өйткені атқа мінер, жылқы жалын ұстар ұрпағым деп ұлықтаған. Сүндетке отырғызып, атқа мінгізген. Бұл рәсімді ашамайға мінгізу деп атаған. Бұл бала үшінде, ата-ана туысқандар үшінде ерекше оқиға. Ал отағасы, мына ерлан сүндет отырғалы бері қара кезден тоқым басып едім. Ашамайына ерттесін. Жас бала есі кіріп 4-5 жасқа келгенде оған бәсіре тай тарту етіледі. Егер балаға арналған бәсіре аты үйретіліп, мінуге жарап тұрса, онда баланы соған мінгізеді. Әке, апа, немерелеріңіз жігіт боп, ат жалына жармасқан соң, өзіне арнап, әсет шеберге арнатып, ашама ер жасатқан едім. Бәрекелді құтты болсын. Иә, дұрыс айтасың, ашамайға мінбеген бала бала ма? Ал ақ тілек, ақ тілек, атқа тоқым сал білек. Атқа да жақсы шаба біл, жасыңнан малды баға біл. Өнеге өнер таба біл, аймағыңа шаға біл. Жолсыз жерде жол баста, жаугерлік болса қол баста.
сәйгілігін сай болсын, тілегім осы әу баста. Баланың қолына аттың тізгінімен қамшы ұстатады. Аналар шашу шашып, тілектер айтады. Бала мінген атты жетекке алып, көрші қолаң ауылдарлатады. Бұл дәстүр бала жүрегіне мен азамат болдым деген сенім ұялатады. Ұрпақты еңбекке, адамгершілікке тәрбиелеудің ұлттық бағыты ашамайға мінгізу. Ұлын ұяға, қызын қияға қондыру ата-ананың тілегі әрі парызы. Соның ішінде қыз ұзату үлкен той думан әрі қызық. Бұл күні ата-ана қуанады, әрі жылайды. Қуанатыны қыз өсірді және оны құтты жеріне қондыруы, жылайтыны әрине қимастық көңілі. Қызды алуға құда тақсан мен, яғни 5 не 7 кеде одан да көп адам келеді. Мұның ішінде бас құда, құдалар және күйеу жолдас болады. Солтүстік және орталық Қазақстанда тек ер адамдар барады. Құдалар әдетте кешкілік баруы керек. Мұнда ойын сауық, құдалар рәсімдер мен каде жоралғылар жасалады. Жақын адамдар құданы үйіне шақырады. Ұзатылатын қызды дәстүр бойынша таң ата немесе күн шыға жөнелтеді. Енді осы қыз бала дәстүріне сай қыз баланы оң босағаға отырғызу жайлы бейне баянды бірге тамашалайық. Қыз емес қыздың аты қызыл алтын. Көрінер толған айдай жүзі жарқын. Үлкеннің алдын орап сөз сөйлемес. Халқымның сақтай білген игі салтын. Шуадан мереке іздегенім сереке Үзіменен шақтама Атам қазақ қыз баласының тәрбиесіне өте көп көңіл бөлген. Шаңырағында ерке өскен қызы 13 жасқа толып, оң солын танығанда дәстүр бойынша оң босағаға отырғызған. Бауырына салып өсірген әжесі немересінің шашын өріп, шашпау шолпы таған. Оны тек сән үшін қолданбаған. Қазақ халқы шашпау таққан қыздың шашы ұзын, берік болып өсет деген. Сонымен қатар шашында шолпысы бар қыз мезгілсіз жүруден, ерсі қылықтардан бойына аулақ ұстаған. Өйткені қайда жүрсе де шашпауы сылдырап, белгі беретін болған. Бой түзеп келе жатқан қызын инабаттылық пен сыпайылыққа баулыған қазақ, қызға 40 үйден тыйым жасаған. Балиғат жасқа толған есейген қызды бір тізерлеп отырғызған. Ер адамның жүзіне тіке қаратпаған. Ыдыс аяқ жинағанда сылдыратпауды үйреткен. Көпшілік алдында орынсыз күлуден тыйған. Үлкендердің рұқсатынсыз үйден алыс шығармаған. Қыздың жеңгесі жаны сұлулыққа құмар болсын деп әсем тастармен безендіріп сәукелетіген. Дәстүрімізде қыздың қалың малын сәукелесіне қарап бағалаған. Алайда қызының құнын нақтылап айту әдептілікке жатпаған. Қызды оң босағаға отырғызғанда күмістен жасалған құс мұрын жүзігін тағады. Бұл құстай еркін қалықтасын деген мағынаны білдіреді.
қолына әшеке білезіктер мен жүзіктер салады. Жүзіктің көзінен өткендей сұлу, сымбатты болып, бой түзесін деп ырымдайды. Қыз анасының абысындары балиғат жасқа толған бой жеткен үшін жасауының басы деп мықты шеберге сандықты жүг аяғымен жасатады. Бұл қыздың жеке төсек орны мен өз отауы болады деген сөз. Өмірі қызылды жасылды қызықтан тұрсын, тағдыры құрақтай құралсын деп құрақ көрпеше тіккен. Салтымыз бойынша қызының есейген елге білдіріп, жақындарын жинап, қызды оң босағаға отырғызып, абыз аналардан бата алған. Қолыңды жай қарағым, оң босағаға отырған қара көзді маралым. Білезігін күмістен алтын болсын тарағым, киесі болсын зеремен домалақтай ананың. Елдің сөзін сөйлегін, сарқытындай сараның, тілегіңе жеткізсін алатаудай талабым. Жебеушің болып бір Алла, ашық болсын қабағым. Әдептілік пен сыпайылық қазақ халқының ежелден келе жатқан әдет ғұрыптарының бірі. Екі қазақ кездесе қалғанда жасы кішісі жасы үлкеніне ассалаумағалейкум деп бірінші болып сәлем береді. Жасы үлкен кісі оған уағалейкум ассалам деп жауап қатады. Тек содан кейін ғана егжей-тегжейлі аман саулық сұрасады. Бұлай сәлемдесу бірін-бірі тіпті танымайтын адамдар үшін де міндетті болып саналады. Қазақта бата беру әдет ғұрпы кеңінен етек алған. Ол әрбір іске кірісер алдында міндетті саналады. Бата поэтикалық тілмен жалпы жұртқа қарап тұрып беріледі. Онда бата беруші адам өзгелерге ізгі жақсылық табыс тілейді. Батаны жасы үлкен адам немесе жолы үлкен қонақ беруі тиіс. Бата беруші, жаратушы Алладан бақытты өмір, материалдық байлық әрбір істе табысты болуын тілейді. Келесі грамматикалық тақырыбымыз етістік балалар. Қайталау оқу анасы демекші, етістік жайлы алған білімдерімізді еске сүре кетейік. Етістік заттың қимылын іс-әрекетін білдіретін сөз дабы. Етістік не істеді, не қылды, қайтты деген сұрақтарға жауап береді. Осыған орай етістік үш түрге бөлінеді екен. Тұлғасына қарай, құрамына қарай және мағынасына қарай. Тұлғасына қарай негізгі туынды, құрамына қарай дара күрделі, мағынасына қарай салт етістік, сабақ етістік, болым етістік және болымсыз етістік бол. Енді балалар, лексикалық және грамматикалық тақырыптар бойынша мен сіздерге түсінік бердім. Осыдан келе сіздерге айтар түйін сөзім. Ата-баба дәстүрін әдет ғұрпын құрметтеуді үйрендік. Қазақ ұғымындағы қара шаңырақтың маңызын түсіндік. Халық дәстүрінің атадан балаға мирас болып қалыптасқанын түсіндік. Өзіміз үшін маңызы бар халқымыздың игі дәстүрлерімен таныстық. Тақырыптарға байланысты балалар тапсырма. Бірінші тапсырма. Ұмыт болған салт дәстүрлер мен әдет ғұрыптар жайлы қосымша мәліметтер жинау. Яғни бағана мен сіздерге сабақ барысында көрсеттім. Қазақ халқында ұл балаға және қыз бала жайлы ұмыт болып, осы күндері қолданыстан қалып бара жатқан дәстүрлер туралы бейнебаян көрсеттім. Сіздер де сол сияқты, осы күні біздің халық арасында қолданыстан шығып бара жатқан салт дәстүрлер туралы мәліметтер жинайсыздар. Екінші тапсырма. Мәтіндегі іс-әрекет
Tı bildirip turgan sözlerge surak koyup, yetistiktin kay türü bolup turgan aytasızlar. Yani tömende mätin berilgen. Jäne mätinniñ tömende ol yetistiklerdi kalay tabuuñız kerek, ülgü berilgen. Mısalı birinci söylemde, Rabiga zulumdık pen zarlıktan kaşıp keledi. Ülgü kaşıp keledi. Bul jerde yetistik, bolum yetistik, bayandauş. Осылай әр бір сөйлем ішіндегі етістіктерді түрлеріне қарай ажыратамыз балалар. Осымен балалар сабақ аяқталды, үйге тапсырма берілді, назар қойып тыңдағандарыңыз үшін рахмет.